ChatGPT шыққаннан кейін соның басқа да аналогтары шыға бастады. Солардың бірі Google компаниясына тиісті Gemini деп аталатын осындай чат-бот. Бұл енді сол ChatGPT сияқты өте жақсы сондай бір жасанды интеллект саласындағы жақсы өнімдердің бірі. Бұны қалай қолданады, мен қазір көрсетемін. Бұл жерде де енді ChatGPT-де мысалға запрос жазатын болса, оны промпт деп атайды. Бұл жердегі де осы жерге промпт жазамыз. Ауызша айтсақ болады. Use микрофон дегенді басу арқылы немесе картинка жүктейміз. Айтамыз мысалға, осы картинкадегі не зат, немесе осы картинкадегі кім дегендей. Өзіңіздің бір мысалы холодильнигіңізді фотоға түсіріп жіберсеңіз болады. Осы холодильниктегі заттар бар, сонымен жалпы қандай тамақ істеуге болады деген секілді. Принципе ChatGPT-дің де өзінде бар. Бұның енді ChatGPT-ден артықшылығы бұл кішкене жылдамырақ жұмыс істейді. Мысалға айтайық. Что такое тик? How to learn English? Мына жерде көріп отырғандарымыздай ChatGPT-дің енді ақылы түрі әрине кішкене тезірек жұмыс істейді, бірақ мына жерде дәл осылай міне жұмыс істейді. Тезірек, тегін түрде. Ол үшін не істеу керек? Мына жерде ақпараттар бар. Бұның әрине минустары бар. Мен байқаған бойынша бұл контексті кішкене нашарлау түсінеді. Мына жерге How to learn English деп жаздым. Мына жерге мысалы Spanish деп жазатын болсам, ChatGPT түсінеді. Мына жерде мен ағылшын тілін қалай үйренемін деп сұрадым. Мына жерде испан деп жазсам, испан тілін қалай үйренуге болады деп айтқым келіп тұрған мысалы түсінеді. Мынау түсінбей қалуы мүмкін. Қосымша жақсы жауап, жаман жауап деген бар, және мына жерде кішкене қысқаша жауап, ұзынырақ жауап, қарапайым жауап, немесе more casual деп тұр. Мынау айталық повседневный деген секілді. Мысалға айталықтан, мынаны қоя салсайшы ана жерге деген, мысалы повседневный сондай casual сөз. Немесе мынаны алып ана жерге қойып жібере аласыз ба деген, бұл профессиональный. Яғни бизнесте қолданады деген секілді, енді күнделікті сөйлегенде мынандай қолданады. Одан кейін double check response деп тұр. Қандай да бір жауап келеді, біз Google арқылы соны тексере аламыз. Мынаны басасыз, просто Google өзі жауаптарын салыстырып тексеріп береді. Қажет емес, дұрыс емес дүние болатын болса шығарады. Енді ChatGPT-де ондай жоқ. Мынау енді Google-дің өзінің өнімі болғаннан кейін бұл жерде дәл сондай дүниелер бар. Мысалы, how to learn English YouTube channels for beginners деп жаздым. Қалай ағылшынша үйренуге болады? Жаңадан бастаушыларға арналған YouTube каналдар. Мына жерде міне YouTube-пен бұның байланысы бар. Және қосымша Gmail мен сол сияқты Google-дың қандай экосистемасы бар, сонымен байланыстырып осы Gemini-ді біз қолдануымызға болады. Мына жерде енді мен көптеген дүниелер жазып көрдім. Мысалы, стих сабайым деп тұр. Мен оны да жазып көрдім. Қазір қалай жұмыс жасайтынын оны да көрсетемін. Мына жерде міне қосымша каналдар көрсетілген, жаңадан бастаушыларға арналған осындай жолдары бар. Енді новый чат дегенді басамыз, қазақша тексеріп көрейік. Қалайсың? Қалай ағылшын тілін үйренуге болады? Бұл қызықты және пайдалы саяхат. Сізге осы мақсатқа жетуге көмектесетін бірнеше кеңес бергім келеді. Неліктен ағылшын тілін үйренгіңіз келеді? Принципе, қатты бір күшті сондай болмаса да, қазақша более-менее сондай сөйлейді. Бұны біз Google арқылы тексеру дегенді баса аламыз. Бірақ өкінішке орай автомат тексеру жоқ екен, өзіміз басып көруіміз керек мынаны. Енді қазақша жаздық. Мысалға, Қазақстанның қанша халқы бар? 2024 жылдың басындағы мәлімет бойынша 20.075.271 адамды құрады дейді. Дегенмен мынау түсініп тұр. Енді мысалы біз ChatGPT-ге сондай поискті қолдануымызға болады ChatGPT-де, бірақ ChatGPT ол Bing деген сондай Microsoft-тың іздеу жүйесін қолданады. Себебі Microsoft-та сол OpenAI компаниясына инвестировать етті. Олар өздерінің сондай жүйелерін қолдануға да рұқсат берген. Мысалы Perplexity сияқты сондай сервистер бар, ол да сол Bing-ті қолданады. Енді Google оған қарағанда әлдеқайда негізі сапалы жұмыс істегендіктен алдағы уақытта мүмкін Gemini ChatGPT-ге қарағанда жақсырақ жұмыс істейді. Енді тағы бар эксперимент жасайық. Маған табиғат туралы өлең жазып бер. Ішінде
ішінде мысалға айталық адай деген сөз болсын. Адай скестебе просторы без края бірдеңе, одан кейін барып қысқасы мына соңғы жақтары мысалға ChatGPT-де енді мен бір рет көрген кезде келмеген, мынаның жағдайында міне келтіріп тұр. Енді кішкене мағынасы фигня болуы мүмкін, дегенмен келет. Қазақша болсын. Адай даласы кең байтақ, көкжиектер алысқа созылады, құм мен шөптің үйлесімі жарасымды, табиғаттың ғажайыптары көзіңді қандырады. Кішкене мына деген келеді, мағына жағынан кішкене ауытқып жатырғанымен, енді бір жарты секунд үшін принципе жаман емес деуге болады. Маған былай жазайық, мен мектепте сабақ беремін ағылшын тілінен. Ертеңгі сабаққа арналған ойындарға идея керек, оқушыларға қызықты болу үшін деп жазайық. Енді кішкене мына жерде орысша кетіп қалады. Қазақша айт. Оқушылар тақырыпқа қатысты бір сөзден тұратын кішкене қағаздарды жинап алады, содан соң оларды бір-біріне лақтырады. Сигналдан кейін әр оқушы бір қағаз алып, ондағы сөзді айтады. Мына жерде мимика деген ойындар бар қысқасы. Сабақ жоспары керек. Мына жерде осы ағылшын тілінде беретіндерге арналған сабақ жоспарын мына жерде міне жазып бере алады. Енді бұны әрине ChatGPT-мен де көрсеңіз болады, дегенмен екеуін салыстырып көру керек, қайсысы әдемірек істейді дегендей. Мынаны басу арқылы әрине біз тыңдап көре аламыз, егер керек болса. Алдағы уақытта актуалды болатын мамандықтар қандай? Алдағы уақытта актуалды болатын мамандықтар. Жасанды интеллект және деректер ғылымы саласындағы мамандар, машиналық оқыту инженері, деректер ғылымы. Деректер ғылымы деген big data, жасанды интеллект этикасы маманы, киберқауіпсіздік, бұлтты технологиялар, блокчейн әзірлеуші, психолог, коуч, социолог, биолог, 3D басып шығару инженері, виртуалды және арттырылған шындық әзірлеуші. Енді кішкене мынаны мен осы салаға IT-ге қатысы болғандықтан мысалы түсінемін, бірақ енді мына сөздің нені білдіретінін көп адам скорее всего түсінбейді. Бірақ енді жаңа орысша немесе ағылшынша варианты более-менее понятны болуы мүмкін. Алдағы уақытта енді көріп отырғандарымыздай, в принципе, жаман емес, алдағы уақытта одан сайын жақсарады деген ойдамыз. Gemini деп кіріп қолданып көрсеңіз болады.